Бүгін мәжіліс депутаттары адам саудасы туралы заң жобасын екінші оқылымда қабылдады. Құжатқа сай, интернет арқылы интим қызметтер ұсынатындарға жаза өзгермек. Бала саудасына қатысты қылмыстық жауапкершілік те күшейеді. Мәжіліс отырысына қатысқан тілшіміз Нұрсұлтан Тілектес тарқатады. Бүгін мәжіліс отырысы әдеттегіден бір сағатқа ерте басталып, депутаттар оннан астам заң жобасын қарады. Соның ішінде бір жыл бойы талқыға түскен адам саудасы туралы заң бүгін екінші оқылымда қабылданды. Өзгерістер енген жаңа құжатқа сай сексуалдық қызмет ұйымдастырушылар мен қызмет көрсететіндер, сондай-ақ оларды жарнамалайтын сайттардың иелері де жазаланады. Олар бұрынғыдай әкімшілік емес, қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Сайттар көбейіп кеткен, әртүрлі сайттар, айка деймін, неше түрлілер бар ғой. Оның бәріне қазір шектеу қойылады. Өйткені оның бәрі заңсыз түрде деп, біз қылмыстық жауапкершілік дедік. Сонген ембекке, міне, біз жұмыс береміз, анамнамыз дейді, туристік фирмалар бар, одарды өтірік алдайды, шетелге шақырат жұмыс дегенге, қазір туристік фирмаларға жауапкершілікке кіріп жібердік біз. Заңға енгізілген ілеспе түзетулерде бірқатар жаңа санаттар пайда болды. Мәселен, адам саудасына байланысты қылмысқа қатысқандардың татуласынуына тыйым салынды. Ал жәбірленушінің арнаулы әлеуметтік көмектерді алу құқығы толықты. Сондай-ақ кәмелетке толмағандарға қатысты тарау пайда болды. Бүгінгі таңда адам саудасының құрбандарынан тек қана әйелдер мен ер азаматтар ғана емес, кәмелет жасына толмаған балалар да ұшырап келіп жатыр. Осы бойынша арнайы бұл заңнамада тарау қарастырып жатыр. Егер де осындай жағдайға тап болған кәмелет жасына балалар анықтайтын болсақ, оларға қалай көмек көрсету, оларды қалай мысалға анықтау, ары қарай олардың құқықтарын қорғау бойынша заңнама бізге соны береді. Соңғы жылдары елімізде бала саудасы да белең алған. Перзентін саудалайтындар түрлі сайттар мен мессенджерлер арқылы жарнама жасайды екен. Былтыр елімізде баласын сатпақ болған 17 азамат ұсталған. Ол сайттарда сәби 100 мың теңгеден 2 миллион теңгеге дейін бағаланады. Мұндай қылмысқа барғандар 18 жылға сотталады. Десе де бұл бағыттағы қылмыс саны азаймай отыр. Сондықтан заңға өзгеріс енгізіп жазаны қатаңдату керек болды. Сондай-ақ енді жаңа туған нәрестені тастап кеткен туралы хабарламаған медицина ұйымдары мен балалар үйінің қызметкерлері де әкімшілік жауапкершілікке тартылатын болды. Неке және отбасы кодексіне енгізілген өзгеріске сай, олар жетім және ата-ана қамқорлығынсыз қалған балаларды қабылдау кезінде қамқоршылық ұйымдарына немесе прокуратураға хабарлауға міндеттеледі. Заң жобасы мәжілісте мақұлданып, сенаттың қарауына жіберілді. Нұрсұлтан Тілектес, Сұңқарбек Қайсин, Советхан Жағиев, ұлттық арна, Астана.